Бухгалтерлер қазіргі заманда ең табысы жоғары және де сұранысқа ие мамандықтардың бірі. Бұны сіздер өз ата-аналарыңыздан да сұрасаңыздар, білесіздер. Себебі сіздің де ата-аналарыңыз табыс табады. Ол табысты есептейтін бухгалтерлер. Осы Туран университетінің есеп және аудит мамандығы бойынша дайындалған бағдарламаның ең негізгі бес себебін, қажеттілігін сіздерге атап өтейін. Біріншіден, бухгалтерлер басқарушылық қызмет деңгейінде өз жұмыстарын атқарады. Оның себебі, тек қана бухгалтерлер ұйымның жағдайын өте жақсы біледі. Ақша қаражаттардың барын жоғын, қызметінің баға беретіндер тек қана бухгалтерлер. Екіншіден, бухгалтерлер салық кеңесшілері. Оның себебі, біздің Қазақстан Республикасының барлық азаматтары, заңды тұлғалары салық төлеуге міндетті. Сондықтан осы салықты дұрыс есептеу, уақытылы өтеу туралы мәліметті тек қана бухгалтерлер дайындайды. Үшіншіден, бухгалтерлер бізде барлық заңнамалы актілерді білуге тиісті. Себебі халықаралық деңгейде келісімшарт жасаған кезде заңнамалық актілерді білу қажет. Валюталық операциялар жасаған кезде, қаржы құралдарын сатып алған кезде, барлық жағдайда осы біздің Қазақстан Республикасының заңнамалық актілерін білу қажет. Төртіншіден, бухгалтерлер бізде ішкі аудитор, ішкі бақылаушы болып келеді. Қазіргі жағдайда сіздер көп естіген болатын шығарсың: біздің Қазақстан Республикамызда халықаралық деңгейде жұмыс атқаратын аудиторлық фирмалар бар. Соларға біздің түлектер келісім шарт негізінде тәжірибе өтеді, олардың барлық конкурстарының, олимпиадаларына қатысады. Сондықтан мына біздің Қазақстан Республикасының аудиторлар палатасы біздің Туран университетінің ұжымымен тығыз байланыста. Енді ең соңғы бесінші себебін білу үшін сіздер осы бухгалтерлік есеп және аудит мамандығы бойынша барлық курсты өткенде ғана түсінесіздер. Себебі бесінші себеп бізде халықаралық қаржылық есептеме стандарттарымен байланысты. Өйткені бухгалтерлер қазіргі жағдайда тек қана сол стандартты қолданбайды, ал сол стандарттарға кәсіби тұжырымдама жасау керек. Сонымен, құрметті түлектер, есеп және аудит мамандығының негізгі білетін, сіздерге тиісті білетін қасиеттері осындай. Қазіргі заманда бухгалтерлер табысы жоғары, оларға, олар сұранысқа ие. Қазіргі, білесіздер, мына технологиялардың дамуының арқасында көптеген бухгалтерлерге қажетті бағдарламалар бар. Солардың бәрін, соның ішінде 1С бухгалтериясының соңғы версияларында осы Туран университетінде орталық бар. Сол орталық дайындайды. Сол орталық негізінде сіздер сертификат та алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Сондықтан осы нарықтық қатынастарда, нарықтық деңгейде бәсекелестікке дайын болу үшін, кәсіби біліктілікті алу үшін Туран университетіне шақырамыз.